Ё-моё. Так, и ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге фор ойбай, Дейлин. Және де бүгінгі видеода мен өзімнің ауылдағы өмір сериямды жалғастыратын боламын. Үшінші сериясы. Және де, достар, сразу айтып кетейін, осы серия басынан басталады, бірақ үшінші болып жалғасып шыға береді, достар. Ал лайкымызды басамыз, 5 айдан кейін оралып тұрмын енді, ренжімеңдер кетіп қалғаныма. Так, о, таң атты, күн шығып жатыр, достар. Так, өзіміздің күндегі жұмысымызға кірісейік. Так, өзімізге печенье алып кетейік. Және де сіздер осы видеоны өздеріңізге шай мен печенье алып, бүйтіп мынандай өзіңіздің шай ішетін жеріңізге отырып, печенье, шай ішіп, осылай қарап отырсаңыздар болады. Ал біз өзіміздің жұмысымызға кеттік. Так, тоқтаңыздар, достар, что за фигня? Неге библиотеканы жауып тастаған? Так, достар, библиотека домды че-то жауып тастаған. Мынаны қараңыздар, бір житель тұратын еді осы жерде, одноглазый, жауып тастапты полный, ё. Так, что за фигня, достар? Біздің ауылдағы жительдер қайда? Так, о, мэр келіпті ғой, саламатса. Так, достар, тоқтаңыздар, ауылда бізде житель көп еді. Так, так, достар, жительдер жоқ. Так, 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 что за фигня, что за фигня? Қарап шығамыз полный үйлерді. Так, жоқ, мына жерде жоқ, жоқ, жоқ. Да ё-моё, қайда жительдер, достар? Ауылда мына мэрден басқа ешқандай житель жоқ. Что за фигня? Так, тек қана мына житель, достар, ана қараңыздар, одноглазый житель. Так, мынаның бәрін жауып тастапты, сіздерге дұрыс көрсете алмай жатырмын. Так, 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 а, әне, әне, ойбай, маған қарап тұр, достар. Окей, енді оған мән бермейміз, қазір кейінірек көретін боламыз. Қазір енді өзіміздің огородик жұмысымызды істеп тастайық. Так, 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 огородик жұмысымызды істеп тастаймыз. Все, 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 полный бәрін қырып алып шығамыз. Все. Так, біреуі қалып қойыпты мына жерде морковьтың. Енді мына жерге мен қазір семенаны екпеймін, полный морковь егемін, достар, полный морковь. Так, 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 осылай жақсы болады деген ойдамын. Так, сразу полный істеп тастаймыз, потом мына ауылдағы жительдердің қайда кеткенін біліп келетін боламыз, достар. Так, мүмкін емес, олар деген бір мезетте бәрі жоғалып кету или бір жаққа кетіп қалды ма екен, маған айтпай бар ғой осы жительдер өздері бір жаққа қыдыруға деген. Так, қазір көреміз, достар. Енді мына үйді құрылысқа жауып қоймаған шығар. Так, все, тағы бір огородикті болып тастадық. Енді мына жақтағы огородикқа қарай кеттік. Так, полный алып тастайық. Так, потом егіп шығатын боламыз. Ана жақта, короче, бізде сәбіздер болады, ал мына жерде бізде бидай, анау мынау ғой, короче, түсінгендеріңіз бойынша. Так, все, енді семенаны аламыз да, полный істеп шығайық. Потом, достар, көретін боламыз ана біздің жительдерімізге не болғанын, достар. Және де сіздерге ауылдағы өмір сериясы ұнайтын болса, комментарийға жазып кетеміз. Және де тағы да келесі серияны шығарайын ба, сонда обязательно жазып кетеміз, достар. Так, все, огородикпен болдым, енді үйге қарай барамыз, достар. Тез үйге барайық, потом мына заттарымызды қойып шығып, мына үйді көретін боламыз, достар. Так, өзіміздің бәр затымызды салып тастаймыз. Так, все, болды. Шлеміміз енді басымызда тұра берсін, обязательно любой кезде керек болып қалады, достар. Так, көріп шығамыз. Так, жақындайық енді. Так, ойбай, так, тоқтаңыздар, достар. Достар, мына жерден өте көп жительдің дауысы шығып жатыр. Тоқтаңыз, достар, мынау біздің ауылдың жительдері сияқты ғой. Мына одноглазый житель оларды қамап қойған болса ше? Ё-моё, онда түтінде мені алып кетсе не болады, не болады, не болады? Мынаны Меруге айтсам ба екен? Жоқ, Меруге айтпай, өзім түнде кіріп, осы жерде көретін боламын, достар. Походу, осы житель ау деймін алып кеткен бар ғой. Так, ё-моё, не істейміз, не істейміз, достар? Лайк басайықшы. Не істейміз? Короче, достар, мында мен қазір түн болғанда осы жаңағы жительдің үйіне кіріп көретін боламын, достар. Және де көреміз ба онда. Короче, достар, бүйтейік, походу, осы житель қамап қойған сияқты біздің жительдерді, маньяк ау деймін анау деген. Так, достар, онда біз бар ғой, қазір түнді күтеміз. Және де түнге қарай осы үйге кіреміз да. Потом ана енді түнде мына житель кететін шығар. Так, да, сөйтеміз, түнде кіреміз да, короче, достар, и ана жительдерді қарып шығатын боламыз. Онда, достар, түнді күтейік. Йо, достар, бізде, мінекей, түн болды. Қазір енді ана жительдің үйіне кіретін боламыз обязательно. Өзімізге осылай тек бір киркамен шығамыз енді. Ё-моё, жаңбыр жауып бастады, достар, еще бар ғой, қараңыздар, өте қорқынышты болып тұр маған. Енді через дверь кеткен дұрыс деп ойлаймын енді. Так, есіктен кіріп көрейік. Давай, лайк басыңыздар. Мынау енді қиын есік енді, МВК сияқты. Үй, достар, сынбай жатыр. Сендер лайк баспадыңдар, лайк бассаңдар сынады. Давай, сен қарап отырсың ғой енді, лайк басшы. Бір бір лайк бассаңыздар, өте көп лайк жиналады және сындырып аламын. Үй, ба! О, все, достар, есікті сындырдым. Так, житель қайда, достар? Житель жоқ, өте керемет. Так, так, мына жерде че-то жауып қойыпты, достар. О, лестница строительный. Так, кішкене түсіп көреміз ба, достар, енді? Так, окей, түсіп көрейік жайлап. Ой, ё-моё, еще гром соғады, достар, адам бастырып. Так, достар, жительдер, біздің ауылдың жительдері. Так, ё-моё, мына жер біздің ауылдың жительдері, достар, бәрі қамалып тұр. Так, не істесем болады, не істесем болады? Так, бәрін босату керек, достар, мыналардың бәрін босату керек. Так, үсте, достар, біреу келе жатыр. Үсте біреу келе жатыр, достар, маньяк сияқты. Ой, ё-моё, достар, маньяк келе жатыр, маньяк келе жатыр. Сіздерге шаг естілмейтін шығар, бірақ маған естіліп тұр. Так, енді артымыздан бұл кішкене былай мініп көреміз. Ұйықта, тварь.